жаны шаршаған адамға ұйқы көмектеспейді дейді. Ұйқыға тоймай жалқауланып жата беретін адамның жаны шаршаған, тәнімен қоса. Сол үшін таңертең тұра алмай, ұйқысы келе береді, жер тарта береді, жата береді. Сондықтан бір тұрып кетіңіз таңертең. Өзіңізді күш беріп, бір оянып кетіңіз. Сол кезде ақындап-ақындап нәтижесін көре бастайсыз. Дауысым жақсы естіліп тұр ма? Саған WhatsApp-қа жазып едім. Кімге звондашы? Әлбекке. Келді, келді ол. Пойыздан қалып кетпесін. Талғат бағана шығып кетеді. Шауып бара жатыр. Күнделікті марафондардың естіп жатқан тақырыптарыңыз түсінікті ма? Не жасаған ұнайды? Мен уже 12 километр жүріп тастадым, дейді Айман. Инста админ, дейді. Керемет. Кеше менде уақыт болмай, дайректе сұрақтарға келе алған жоқпын. Сондықтан әңгімемді неден бастарымды білмей тұрмын. Сіздер тез сұрақтарыңыз жаза беріңіздер. Күнделікті тақырыптар ұнап жатыр ма? Не ойлап жатсыздар? Не істеп жатсыздар? Таңертеңгі марафонға қосылып жатсыздар ма? Би билеп жатсыздар ма? Тез-тез сұрақтарыңыз жазсаңыздар, егер открытта мына жерге жазамасаңыздар, ана домалақ сұрақ белгісі тұрғанға кіріп жазсаңыздар болады. Таңертеңгі жүрудің пайдасы өте зор, мен әрдайым айтып жүремін, осы алдында ғана өзімнің қызымның жұмысқа тұрып кетсе екен деп жүрген болатынмын, міне нәтижесін мақтанып қуанып сіздерге айтып жатырмын. Одан да басқа бір запроспен таңертең тұрдым ба, ғажап дәптерімді салып аламын, сумкама соны толтырамын и 40 күнге 30 күнге марафонға кетемін. Себебі біздің пендешілігіміз өте көп, күнәларымыз өте көп, арамдығымыз өте көп. Жаңағындай не дейді, тып-тыныш жүріп алып бар нәрсені білдіріп жүреміз. Армандарымыздың орындалуына шамамыз жетпей жатады, санамыз жетпей жатады. Сол кездерде адамнан бір әрекет керек. Адамның санасы жетпей жатқан кезде тәнінің әрекеті керек. Ғажап дәптерді қалай жазатынын инструкциясы YouTube-та тұр. Құралай ханым ғажап дәптер деп жазсаңыздар, толығымен қалай толтыру керек екені бәрі сол жерде жазылып тұрады. Оны қайталап мына жерде уақытты кетіріп айтпай қояйын. Таңғы асты мен Гербалайфтан ішем. Гербалайфтың коктейлін ішем, сосын обедте тойып тамақ жеп алам. Кешке қарай желательно көп шай іштен кешпейм. Айран ішем, нәтижен. Себебі қазір мен бес қуалап жатырмын, есім көтеріліп кетті. Можете поздравить моего сына Имрана, дейді. Имранның туған күні құтты болсын. Бай қуатты, мықты азамат болсын. Бүгінгі оқуға түсіп қуанып жатқан барша абитуриенттерге құттықтаймын. Түрлі қалаларға түсіп жатқан, қуанып жатқан ата-аналарға бәріңізге құтты болсын деймін. Бөлек туралы айтыңыздаршы, 10 жыл болды бірге тұрамыз, дейді. Осы бөлек тұруды енді орыстар көп айтады сепарация жайында. Енді бөлек тұруды ол жастарға айта алмаймын, оны үлкен адамдар түсіну керек. Ата мен ене түсіну керек. Қызым оқуға түспей қалып не істеймін, менде инвалидность, дейді. Оқуға түспей қалған ата-аналарға айтарым, балаларыңызға. Өте көп сіздерден көмек керек, сіздерден бір қолдау керек. Баланың жаңағындай несі басып қалмайтындай, өзінің өмірге деген құлшынысы, үміті үзіліп кетпейтіндей түсіндіріп, бірге болып, жақтасып, қуанып, бір жыл тағы да уақытың бар, оқуға түсіп кетуге деп, немесе колледждарға, кез келген өмірінің, мына кез келген өмірде болған нәрсенің арт жағында қайыры бар. Қайыры бар деген бір жақсылыққа болып жатады. Демек ол оқу оған керек емес болған, демек ондай дүние оған керек емес болған, оны қажырландыруға, оны бір қалай айтсам екен, біз өте қазір әлсіз ұрпақпыз ғой. Мысалы маған бір қыз жазады да, 4 жыл болды бала көтере алмадым, дейді. Сосын сіздің семинарыңыздан қалмай барып жүріп, әйтеуір 4 жылда бала көтердім, дейді. Балам қазір 1 жаста, дейді. Өзімнің мінезіме қарап, өзімнің қалпыма қарап
Аллаға рахмет айтам дейді. Маған 4 жыл бойы баланы бермей қойғанмын дейді. Егер мен күйеуге шыға салып, сол кезде баланы берсе, мен мына баланы жұлмалап ішін шығарып тастар едім дейді. Иә? Себебі менің мойым, мінезім шынымен балаға дайын болмаған екен дейді. Қазір қадірін білгендіктен дейді. Мына балама сондай бір жақсы ана болып, әдемілеп қарап жатырмын дейді. Біз көп нәрсенің қадірін білмейміз, сол үшін бізге берілмей жатады. Мінезіміз асау, көкбет, та қандай сөздер бар. Сондай бір сүйкімсіз адамдарымыз негізі. Өз мақтанамыз ғой, күштіміз деп, түкте күшті емеспіз. Бірақ енді күшті емес екен деп, чувство винаға кіріп, жаңағындай самооценкаларыңыз нөл болып қалмасын. Мен негізгі мотивация беріп сіздерге бір давайте, сіздер күштісіздер деп айтқым келеді, конечно. Осының балансын әдемі ұстау керек та. Постоянно мотивированный болып жүру керек. Менің қолымнан келеді, мен мықтымын. Адамның істегенін адам істей алады. Мысалы, жаңағындай бизнесті бастарда, өмірді сүріп жатқанда, отбасын сақтағанда, бала туғанда, кез келген өмірде өмір сүруге деген құлшынысты арттыру керек та. Бірақ іштей өзіңнің сүйкімсіз адам екеніңді біліп жүру керек. Ана әсіресе жағдай жақсы болып кеткен кезде, ақша көбейген кезде, бизнес жүрген кезде, бала тапқан кезде өз әйел қолдай аққа тұрмай бұрыннан семинарын айтам. Семіздікті қойғаны көтереді деп, сол бір көтеріліп кететін кездер болады. Сондай кездерде іштен өзіңнің бір сүйкімсіз адам екеніңді біліп жүру керек. Шынымен сүйкімсіздігіміз сондай, біз даже кейде заттың қадірін білмейміз, дүниенің қадірін білмейміз. Алла тағала неге сөйтіп 4 жылдап, 5 жылдап бермей жатады? Сіздің балаңыз оқуға түспей жатса, демек келесі жылы сол оқудың қадірін білетін болады. Тұқтылап тұрып оқитын болады. Адам тек күшпен жігерленсе, сразу бере салған кезде көп жағдайда біз күйеудің қадірін, баланың қадірін, дүниенің қадірін білмей жатамыз. Сол үшін арманды айтқан кезде, желаниені айтқан кезде де білетін болам, ағалам, қадірін білетін болам, берші деп сұрау керек. Қадірлейтін болам, аялайтын болам, қуанатын болам, тек қана берсең болды деп. Сол үшін сондай-сондай ойлар. Одан кейінгі, қазір мен ақырындап сіздерге жүрге шет жаққа сұрақта сәлеметсіз, мен кішкентай. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Мен кішкентайым бар, күйеуім қызғаншақ дейді. Келесі жұма Алматыға срочно бармайсың ба дейді. Атоми, я барам, келесі 13-ші Алматыда болам. Барлық жұмысты өзім мойныма алғанмын дейді. Кеше мен жауапкершілік туралы айтқан болатынмын. Сіздер самый главное мені тыңдап отырыңыздар да, алдыға қарай баса беріңіздер, жүре беріңіздер. Және мен кішкене сөйлегеннен кейін ақырын жүріп келе жатырмын, сіздер тезірек жүріңіздер. В общем, бұл лекциялардың, таңғы лекциялардың бүкіл мәні, мағынасы оп-оңай таңда жүру керек. Және құлақтарыңызда осы лекциялар болу керек. Қандай да бір проблемалар, оқуға түспей қалдың ба, күйеуіңнен ажырап кеттің ба, жұмыс таппай жатсың ба, любой нәрсені былай айтайын. Адам туылған кезде бөпе, нәзік, жұмсақ, тәтті, иісі тәтті, сондай бір сүйкімді болып туылады. Өте бөпені қараңыздаршы, бір жаңадан туылған, бір қырқынан шыққан бөпені қарасаңдар, осы бөлмесіне дейін сол бөпенің иісі болып кетеді. Иә, сондай жұмсақ. Ол өмір ғой, өмір сүремін деп шырылдап дүниеге келді. Қандай нәзік, қандай жұмсақ, қандай тәтті. Ал енді өлген адамды көргендеріңіз болса, енді кинодан көргендеріңіз болса, білесіздер ғой қандай екенін. Қатты, суық, ауыр. Өлген адамды бір адам көтер алмайды. Бала туылған кезде өте жеңіл, нәзік, сүйкімді болса, өлген кезде өте ауыр, қатты, суық. Кейде иісі де шығып жатады, бір екі күн қалса, өте қатты. Сол сияқты өмір мен өлімді ойлаңыз. Мінезде де сол. Егер сен қатты, сасық, суық, ауыр болсаң, өміріңнің бәрі өлім болады. Жұмысың да өлім болып қалады.
махаббатыңда өліп қалады, туайын деген балаңда өліп қалады, жасайын деген бизнесіңде өліп қалады. Просто ол бәрі сенің мінезіңнен. Ты выбрала смерть. Да? Сенің өмірің, сенің мінезің өлім болып тұр. Сен сондай сасықсың, сондай суықсың, сондай ауырсың, сондай сүйкімсізсің, сондай қаттысың, сондай көтеріле алмайсың. В общем, ты выбрала смерть, өлімді таңдадың. Өмірді таңдау керек. Иә, жаңадан туылған бөпе секілді. Мінезің жұмсақ, иісің тәтті, жеңіл, нәзік, сүйкімді, мейірімді. Постоянно көзіңнің алдына өзің күні бойы бізде түрлі шаруалар болып жатады ғой. Күйеуің мазаңдалып жатады, балаң мазаңдалып жатады, коллегаларың мазаңдалып жатады, көршің, досың, айналада бәрі қарым қатынасқа байланысты, клиенттарың мазаңдалып жатады. Мысалы, бір жерде тұрасың қатайып, и клиенттарың күнделікті саудаңда, бизнесіңде әйтеуір мазалап жатқан жұрт айналада. И сол кезде өлім мен өмірді ойла. Я хочу жить. Өмірді таңдадым, и мен мінезім қандай болу керек. И бөпенің, жаңадан туған бөпенің телефоныңа, соткаңа суретін салып қой. Я хочу выбрать, менің мінезім бөпенікіндей, сәбидікіндей өмір деп тұру керек. Мінезім сондай тәтті. Бұның бәрін мен бір кітаптан оқып алып айтып жатқан жоқ. Өмірімде қай кезде мен қатайдым, сол кезде сындым, сол кезде өлдім. Қай кезде мен сасыдым, адамдарды сынап, өзімше болып, бықсып, ауырланып, сол кезде мен өлдім. Адамды критиковать етуге көп ми керек жоқ, көк ми жетеді дейді. Көк ми дегеніміз су ми. Есектің миы көк ми болады екен. Жан-жануарда қандай ми жоқ бір нелер болады, солардың нелері көк болады екен. Содан қазақ өзі айтып кеткен, неге көк ми, ей су ми деп. Түрлі ауруларға шалдыққан миларды су толып кетеді. Түрлі істемейтін миларда. Соны қазақ бұрыннан білген ғой. Ей су мисың ба, ей көк ми деп айтады. Ал критиковать етуге есіңізде болсын. Кез келген адамды критиковать еткенде ол обязательно сенің көк миың көтеріліп жатыр. Біреуді осуждать етіп жатсың ба, мысалы инстаграмда біреуді аштың, ұнаған жоқ. Мысалы маған жазады да, осы әйелге мені жалаң-жалаң етіп, таң атпастан шығып алып, немене сөйлеп дейді да. Еще ер азаматтар жазады да, маған подписка түсіп алып. Мен айтам, көк миыңды, су миыңды көбейтпей, мен сияқты тұрып өстіп, миллион адамды жинап, миллион еркекті жинап, таңертең өстіп оятып жасасаң мен жалаңдамай жатар едім ғой. Сені тыңдап, мә, қандай күшті деп. Осындай жалаңдайтын ер азаматтар аз болғаннан кейін жалаңдап жүрміз ғой. Әйтпесе жатпаймыз ба? Халықтың, Қазақстанның болашағына, ертеңіне осы соғыс болып кетпесін. Бірге тілек тілейік, бірге өсейік. Бір жерде менің ертеңгі алты құдағиым мен алты құдам отыр менің эфирімде. Ертең өкінемін ғой сосын. Ана балаларына сепарация жасай алмай, балаларын қинап, түрлі ужас кинолар көріп жатқан кезде, қабая баяғыда айтпағанмай осы 44 жасымда жалаңдап тұрған кезде неге шығып айтпады екен деп өкінемін ғой. Сол үшін шығамын мен. Сол жаңа айтқым келгені, біреу ұнамады маған, бірдеңке қасыңда күйеуіңнің бір қырқымырғын көрдің ба, коллегаңның, клиентің ұнамады ма. Әрдайым өзіңді ойла, қай миым қосылып тұр. Көп миым ба, жоқ көк миым ба. Су ми болып мына өмір бақи өзі анализ жасасаң, айналадағы туысқан, тәте, осы қазақта туыс көп қой, дос, жараң, көрші, өмір бақи бірден келген недовольный, өмір бақи бір зарлап, мұңайып, қиналып, елді жамандап жүрген адамдар қартайғанда алжып кетеді. Ал керісінше өмірі бір риза, сондай бір адамдарға әрдайым қартайған кезде бір өзі болпиып, томпиып қартаяды. Сондықтан көк ми дегенді, көк ми дегенді жазып қойыңдар. Телефоныңның экранына жазып қой. Әрдайым біреуді критиковать дейді, даже туған балаңды. Туған балаңды только өзіңнің ісіңмен ғана тәрбиелейсің. Мен уже көп балалы анамын ғой, қыздарым уже өсіп қалды. Мен уже жеңілген, қыздардан жеңілген анамын көп жағдайда. Себебі ұрыспен, критикамен только өлтіріп аласың, сағынсындырып аласың.
сол үшін баланың өзімен сөйлескен кезде де қай миым қосып жатыр, ойбай су ми болып ертең алжып отырам ба, жоқ ана Құралай ханыммен 90-ға келген кезде клуб деловых успешных женщин деген клубта отырам ба, әңгімемді бөсіп әдемі болып беттің бәрі ботекс ботекс болып иә сондай бір өмірді айтуымыз керек. Кеше ғана оқыдым, осы Оксфордта психологтар өте мына дамыған университеттерде адамды зерттеп жатады ғой, сонда представляете 50 жыл болды адамның миын зерттеп жатыр ғой, сонау 70-ші жылдардағы жылдан жылға зерттеп иә, мысалы адамның қазір жер планетасының вибрациясы өзгеріп жатыр полностью. Бізде білмеймін енді эзотерикамен алсаң век кали юга дейді, ведаларды алсаң бүкіл енді біздің өзіміздің исламмен жаңағы ақыр заман таяп келе жатыр анау мынау деген секілді түрлі историялар болып жатыр иә, қазір байқасаңыздар соғыс та болып жатыр, қорқынышты жан жақтың бәрі. Сонда 70-ші жылдарда алғаш Джозеф Райан деген ғой деймін, өздеріңіз оқысаңыздар болады гуглдан, кеше соны бір жерден статьядан оқып қалдым, мен насколько правдоподобно екенін білмеймін. Қазір инстаграмда енді жаза берген нәрсені айтуға да қорқасың, бірақ енді өзіме сондай бір инсайт болды да, соны сіздерге айтып берейін. 70-ші жылдарда мынандай адамды неге қояды да, адамның қасына жаңағындай қояды да, сосын мынандай нарданың тасын не деп айтушы еді, шақ еткізіп лақтыратын таста баяғыда теория вероятности деген сабақ болатын, сол жерден оқыппыз. Сол тастардың ықтималдық деген түсуі, мысалы екеуін бірге тастаған кезде 6 мен 6 түсуі, мысалы 3 пен 6 түсуі деген секілді, насколько ықтималдығы мысалы түсініксіз ғой теория вероятности. Сонда жаңа қасына адамды отырғызады да, и адамның миына айтып отырады, сигнал жіберіп отырады. Мысалы мені отырғызады да, мен айтып отырамын, екінші бір адам тастап отырады, алтыда алты түссін, алтыда алты түссін деп. Мен өзім миымнан ана мысли материализуются дегенді зерттеп жатырмын, 50 жыл болды әлі зерттеп бітпеген, әлі түсініксіз әлемде адамның миы деген. Сонда 70-ші жылдары жердің вибрациясы, толқыны, тіпті уақыттың өзі басқаша болған иә. Сол кезде ықтималдығы өте қиын, мысалы 10 тастан біреуі ғана, 100 тастан біреуі ғана сөйтіп түскен иә. Одан кейін 75-ші жыл, 80-ші жыл, 81-ші жыл, каждый год белгілі бір уақытта жаңағындай адамды әкеледі екен да, сол заманда туылып жатқан мысалы 30 жастағы адамды, и отырғызып қояды да тасты лақтырады, и ана адам ойша өзінің ойымен толқын жіберіп отырады, үште үш түссін, қазір үште үш түседі, үште үш түседі деп. Сол кезде ана адам лақтырып қалған кезде, представляете, жыл өткен сайын ықтималдықтар, мысалы бұрын 100 тасқа бір тас түссе, қазір 100 тасқа 10 тас түсетіндей, сондай адамның ойының бір кереметі, ойы дамып жатыр иә. мына экстрасенсорный способность дейді ғой, сосын карта, картаны алады да, мысалы дама мынандай жүрек пики аша деймін, енді даманың қызыл жүрегі қазір түседі деп ойлап отырады, көзінің алдына адам ойлайды, қазір дама шығады, қызыл дама шығады деп ойлап жатқан кезде ана сондай дама шығып қалады. Сосын адамды біреуін мысалы Японияға отырғызады да, біреуін оңтүстік Америкаға отырғызады, жердің екі шетіне. Екеуіне мысленно жаңағыдай картаны тастайды бір адам, екіншісі соны угадывать етеді. Сонда қазір мына 2022 жылы вообще жаңағы ықтималдығы түсу, табу ықтималдығы, қарапайым адам, ешқандай экстрасенс емес, ешқандай түрі несі жоқ, просто бір обычный мұғалім, инструктор, инженер. Сонда адамның қазір мына біздің өзіміздің мына ойлауымыз, интуициямыз, бір ерекше бір ішкі нәзік әлемнен келетін күшіміз дамып кеткен, себебі жердің вибрациясының өзі қозғалып сондай болып жатыр иә, уақыт тез өтіп жатыр дейміз. Сондай сонда 50 жыл бойы адамның жаңағы қазір адамдар баяғы біздің коучтардың айтып жатқан мысль материальна, жаңағындай адамның энергиясы дегенді тексеріп ғалымдар кәдімгідей бір ғылыми қорғай алмай жатыр ғой, шықпайды, потому что адамның миы түсініксіз әлем иә. сонда жаңағы 50 жыл бойы бүйтіп жасап жатқан өздерінің нәтижелерін шығарып просто қазір сақтап жатыр, адам қалай өзгеріске түсіп жатқанын. Сонда қараңыздар, біз 2000 адам таңертең осылай бір толқында, мысалы елімізге амандық, еліміз, маған кеше мен біраз хаттарды қойдым, бірақ өте көп дайректке хат келеді, сіздің осы таңғы тілектен кейін осындай болып кетті, аяқ астынан осындай, сіз жұмыс сұраған күні осындай, жұмысым ашылып кетті, бірдеңе деген секілді. Себебі біздің айттым ғой, бір адамның өзін ғалымдар жаңағы зерттеп сондай нәтиже шығарып жатыр, ал біз представляете 2000 адам қосылып бір ғана запроспен жұмыс істеген кезде, и сіздер өздеріңіз 30 күн бойы менімен бірге, міне біз бүгін уже 15-ші күн ба, бірге күнделікті
мысалы, мен айттым ғой, Барселонада жүргенде Камилямның жұмысы болып кетсе екен. Күнде мен таңертең шыққан кезде күнде, я аллам, Камиляма бір келемін. Не представляете, нәтиже қандай. Аяқ астынан вообще Камиля өзі таң қалады. Мама, европейцтерге, который сондай бір ана Марио деген бір ойын бар ғой, соның компаниясы ғой деймін, бірдеңке деген әйтеуір. Өте бір үлкен компанияға жұмысқа кіріп жатыр. И өте үлкен ақшаға. И сол жақтағы резюмесі прям жанып тұрған опыты бар адамдардың өздерін алмай атқанда қалай мені алды, это ғажайып дейді да. Сол үшін сіздер 30 күн бойы таңертең шықтыңыздар ма? Мен мысалы қазір таңертең шығам ба, сетевойда президент болғым келеді. Е, Гербалайфта прям президент болып сондай бір әйелдердің қоғамын, әйелдердің әдемі клубын ашқым келеді. Прям күнделікті одно и то же, одно и то же сонымен жүрген кезде бағанағы ықтималдық мысли материализуются деген адамның миындағы бір толқындар дөп түсетін болып тұр ғой. Және мен сіздерді оятып жатырмын. 2000 адам бірге жүріп, бірге мына 9-ға бір 10 минут қараған кезде отырып тілек тілейміз. Сол тілектен қалып кетпеңіздер. Басқасын тыңдамасаңыздар да 8:50-де прям кіріп, қолыңызды жайып, себебі мына жамағатпен тілеген тілектің бірге толқындардың фук етіп тілегені бәрі бірге орындалатын болып тұр ғой. Сол бүгінге сіздерге қызғаншақ күйеу деген тақырып, иә, өзім қызғаншақпын, күйеуім қызғаншақ деген секілді. Мына енді күйеудің тақырыбын ол бірақ та жауаппен мен жауап беріп айта алмаймын. Басыңыздағы бір любой бір проблеманы сіз бірақ та құралай бір сұрағын жауап берді деп айта алмайды. Ол комплексті жылдар бойы, мен өзім 25 жыл мына күйеуіммен алысып келе жатырмын, әлі түсінбеймін күйеуімді, ол мені түсінбейді, иә. Әлі бізде деген жаңағындай түрлі әйтеуір бүгін бірдеңе шығып тұрады. Адамның мінезі бар, адамның тәрбиесі бар, адамның өзінің бір хотелкалары бар. Тем более біз күйеуіміз екеуміз де адамдай активныймыз. Күйеуіміз екеуміз де қандай айтсам екен, екеуміз екі бөлек әлеміз ғой. Енді адамдардың бәрі сондай. Мына жерде отырған любой бір адамды, әйелді алсаң, күйеуіміз екеуміз екі бөлекпіз дейді. Біреу шығармашылық, біреу мынандай. Енді ең бірінші айтатыным бұл жағдайда, егер де тура өзің сияқты күйеуге тиіп алсаң, онда да қызық емес болады, иә. Тура өзің сияқты ойлайтын, тура өзің сияқты әр түрлі адамдарды Құдай өзі сөйтіп қосады. Одан кейін біздің жаңағы тегіміз бар, радологиямыз бар, сонау жақтан келе жатқан алғыс бар, қарғыс бар. Вообще өз текті зерттесеңіздер, о бастан әйел мен күйеу арпалысып бір бірімен күресіп келе жатыр. Мамаңыз бен папаңыз, атаңыз бен әжеңіз, егер де шынымен бір жақсы өмір сүрген жақсы адамдар болса, оның ұрпақтарына да сондай бір жеңіл, өзі махаббат, өзі мейірім қоса береді. Бағана айттым ғой. Амансыз ба, қалыңыз ба? Жақсы, рахмет. Сізбен жүрсеңіз әдетпейін ба? Мен сөйлеп отырмын. Сөйлеп отырсыз. Рахмет. Сондықтан оны общий зерттеу керек та, неге мен күйеуім қызғаншақ, иә. Сосын қызғаншақтықты бір жақтан болмайды, екі жақтан болады. Любой күйеу мен әйелдің проблемасы бір жақтан болмайды. Үйдегі ақшаның жоқтығы, арақтың көптігі, жалқаулық, любой нәрсе бір жақтан болмайды. Сіз главное, мысалы мен тыңдап жүрсіз ғой енді, мен былай жасаймын. Давай біреуді тыңдадым, соның сөзі өтті мысалы маған, иә. Соны ойлаймын, давай осы бір 6 ай көрейін осы адамның айтқанын істеп. 6 ай жаңағы өмірді таңда, сәби жүрек бол, сәби сияқты тәтті бол, сәби сияқты әдемі бол, нәзік бол деп жатыр, ал болып көрейін деп. Иә, өмірде өзі қатты болатын да состояниелер болады. Постоянно езіле берсең, езіп таптап кететін де адамдар болады. Бірақ негізгі айналып келгенде көп адамдар маған айтады, ана сен деген жұмсақ бол, бере сал деп айтып, мені таптап кетті, мені бүйтіп кетті, мені сөйтіп кетті деп айтып жатады, иә. Бірақ бекерден бекер сенің айналаңа қызғаншақ адамдар, сені бір жаңағы клеткаға салып қойған адамдар бекер кездеспейді. Демек сенің ішіңде де сондай бір жестокость ба, немесе арамдық па, әйтеуір бір сүйкімсіз қадір қасиет бар да. И мен түсінгенім, тек қана махаббат пен мейірім, тек қана нәзіктік, иә, тек қана жұмсақтық бүкіл әлемді ұстап тұрған сол. Қатая берген сайын қатты өмірін алла әкеле береді. Өзің қатайып сықиып өмір сүрсең де, 10 жыл болсын, 20 жыл болсын, балаң қатайып қалады ертең, иә. Ол әділетті, ол заманның өзі жұмсақ болып, мына ағаштың өзі бір тал түйірден жұмсақ болып махаббатпен өседі. Қанша процестердің бәрі тек қана махаббат пен мейіріммен болады. Так что мен енді өзім сондай махаббат пен мейірімді таңдаған адаммын. Енді мен өзімше өзімнің бір
өмірімнің ракурсынан айтам ғой сіздерге. Егер де менің жұмсақтығым, менің мейірімім, менің айтып жатқан лекцияларым ұнамаса, басқа адамдар көп қой қазір айтып жатқан. И соларды тыңдаңыз. Қатты адамдарға барып қатты болып көріңіз. Прям 6 ай, 1 жыл өзіңізге эксперимент жасап көріңіз. Қалай болады екен? Өміріңізден қандай нәтижелер шығады екен? Иә? Өзіңіздің өміріңізде не болады екен? Просто анализ жасасақ түсінуге болады. И және қазіргі заман деген өте жылдам болғандықтан интернеттен қарап ақ, жұлдыздардың өмірін қарап ақ, туыстардың өмірін қарап ақ, айналадағы адамдардың қарап ақ. Мысалы, бір өзіңнің чөтең бар. Папаңның қарындасы ма, мамаңның қарындасы ма? И соның өмірін просто қарай сал. Осы адам осылай-осылай сүрген, осылай-осылай қатайған қазіне болды. Е, өзіңнің өміріңді құртпай ақ, бір жылыңды, екі жылыңды құртып, эксперимент деп шаршамай ақ. Просто біреуді алды, анализ жаса. Бір адам емес, екі адамды. Менің өмірімді ал мында, көзің алдында айтып атырмын сарынап. 20 жыл біттім, 10 жыл біттім, 3 жыл біттім. Сол секілді жұлдыздардың өмірін ал, өзіңе ұнайтын. И просто анализ жаса. Көз ашық, көкірек ояу адамдар. Сол секілді ауылдағы көршіңді жаса. Мысалы менің бір туысым бар. 20 жыл болды маған айтып келе жатыр. 20 жыл болды, сен ақшаны көп шашасың. Сен өзімнің әпкем, сен деген сенің күйеуің тапқан ақша менде болса, мен баяғыда байып кетер едім. Сен экономит етпейсің, сен бүйтпейсің. 20 жыл болды, ол кісі ақша жоқ, менде ақша бар. Білмеймін. Мысалы, әркім өзі выбирать етеді де, например, қағазы. Әркімнің өзінің бір жолы бар. Бірақ мен сондай убеждениеге уже түсіп алғанмын. Иә? Жаңағындай мейірімділік пен нәзіктілік, бере салу, иіле салу, кешіре салу, түсіне салу, қабылдай салу. И мен қабылдамаған сайын өмір мені сындыра береді. Иә? Например, бір адамды, бір туысымды, бір адамды қабылдамадым ба, ол туысыма күшім жетіп тұр. Кетші бар деп оны демалтып жүрдім, болтып тұрдым. Өмір маған одан да қатайған әйелді алып келеді ғой. Мені именно больно жасайтын, менің жаңағындай бір не дегендей ауыратын нүктелеріме басатындай, иә. Сондықтан ол өмірдің ережесі ол сол, Құранда да сол жазылған, басқа жақта да сол жазылған. Пока сен оны қабылдамағанша жарайды дейсіз, болшы осы жарайды. Осы адамды Құдай осындай жасады, мен түсіндім. Осы адаммен осылай өмір сүруім керек екен, осындай мінез көрсетуім керек екен, осындай сөздерді айтуым керек екен деп қабылдаған кезде ғана барып, ол адамды адам өзгертіп жібереді өзінен өзі. Мысалы, Камиламен былтыр Барселонада тұрдым. Камила Париждан апта сайын келіп тұрды, онлайн сабағы болды, бізбен жүрді, әйтеуір сондай. Сол кезде Камиладан әдейі сөйлестім көп. Мына Талшын мен Камила үшін бардым ғой былтыр Испанияға негізі. Сол кезде Камиланың бір детский травмаларын любой балада баяғы ана Тургеневтер ма, Толстойлар ма, кімдер жазған проблемы отцов и детей деген. Өмірі әке мен шешенің проблемасы бітпейді ғой. Любой қандай әлпеш деп бақсаң да қыздың шешеге деген бір обидасы тұрады. Сонда ақырында Камиланың бір мінездерінен ұстап, екеуміздің ертең ол күйеуге шығып кеткен кезде ешқандай екеуміздің арамызда бір нелер болмасыншы деп ақырындап сөйлесіп бастаған кезде шығарды маған. Сен баяғыда сөйткенсің, 11 жасында бүйткенсің, сен осындай абьюзер мама болғасың деп, өзі психолог болғасың, жаңағы нелермен сөйлейді ғой диагноздармен. Сенде мынандай, сенде немене пограничный расстройство личности, сенің өзің бірдеңкең болған бірдеңкең деген секілді. Сосын жарайды дедім, да қазір тыңдадым, қабылдадым, кешірім сұрадым, қызыма бақыт тіледім, қызыммен жұмыс істеп өзім арқа батып алып, қанша больно болса да бір қарсы сөз айтпадым. Неге деп, жаңағы мен күштімін ғой деп айтпадым. Камила, мен сияқты маманы армандайды көп қыздар. Мен сені сонау Қошмамбетте қалдырып тастасам, мен сені Европаға жеткіздім ғой, қандай университетте оқып жүрсің деп айтатын болсам, менің де 5 теңгем толып жатыр айтатын. Бірақ айтпадым, дұрыс қызым, кешір мені. Енді осындай білместік болды, өзі тупой болдым ғой деген секілді тәпішке мен ұрғам кезінде ауылда тұрғанда, мен елдің бәрі ұрды, мен де ұрдым деген секілді сондай күлкіге айландырып, қалжыңға айландырып, андай жеңіліп иіліп кәдімгідей до конца иілдім. Сөйтіп короче кеттік, ол сол әрі бері Қазақстанға кеттік. И жақында Елдана кетті Испанияға. Испанияда екеуі бір ай болды, екеуі ғана. Италияға барды, түрлі қалаларға қыдырды, оны жүрді, мында жүрді. Сол кездерде бір күні мама срочно звондашы деген не келді WhatsApp-қа. Шыға берсек деп. Жақсы. Содан
WhatsApp-қа видео қызбам десем, мама, тез менен сөйлеш. Елдана деген магазинге кетті деп. Енді Елдана мен прямой эфирімді қарамайды, сондықтан айта берейін. Не болды десем, оказывается, Елдана маған қатты ренжулі екен. Ана кішкентай кезінде папам 200 теңге берсе, 195 теңгеге мен өзіме зат аламын да 5 теңгеге оған бір чупа-чупс береді екен. Оның көңілінде қалқыпты. Папам оказывается, мені қатты жақсы көріп, оны постоянно жаңағындай ушимлять еткен екен. Сен вообще сестра абьюзерсің деп. Сол кезде маған айтады, мама, мен сені түсіндім. Мама, кешірші, мен сені түсіндім. Сосын мен айтам, Аллай, Құдай, мен ойлайтым, ана қашан Камила қыз туып, оғыз 20-ға кеп, жаңағы мені түсінеді екен, ана, не дейді, ана, ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің дейді ол. Енді ол 20 жыл бар ғой, енді ол кезде бір 60-қа келем ау деп жүрсем, Құдай көзін сразу уже басқаша өзінің сестрөңісімен. Мама, қалай қиын біреудің, мен оған деген күшті әпкемін, мен оның деген пәленбай долларымды шығарып, Европаны көрсетіп, қыдыртып жүрсем, студент қой деп, ол деген маған осындай-осындай әбидаларын айтты, как она может, она же неблагодарная деп. Сосын мен бір кезде айтады өзі, мама, сенің шкураңда отырып көрдім, қандай сен мықтысың, бір сөз маған айтқан жоқсың. Мен сені ойладым да, сосын Елданаға да тура сен істегендей кешірім сұрап, енді өзі мен кішкентай болдым, тупой болдым деп, тура сен сияқтыны қайталадым, и ол мені кешірді. Екеуміз сондай күшті болды, қарай-қарай неттік деген секілді. Сонда мына іштей алыспаған кезде, күреспеген кезде, уже туды ажалауыңды шығарып, жарайды енді деп, мысалы, мен енді қыздарым болғасын, бұндай историямды ашық айтып жатырмын да, ертең олар енді естісе де, е қойшы, маған керек енді. Енді менде айта алмайтын адамдар, мысалдар өте көп қой, айналамда туысқан, қайын жұрт, мама, папа деген секілді. Сондықтан мен сіздерге живой өзімнің примерімді айтам, өзімнің өмірімнен айтам. Күресіп қажет жоқ, соғысып қажет жоқ, бірақ ана белый флагтарыңды шығарыңдар да, все хорошо, я, мен тупой, мен сол кезде тупой болғанмын. Мен всегда сөйтіп айтамын, күйеуіме де айтамын, мен сияқты әйелді Құдай саған қалай берген, жап жақсы адамсың, мен ғой бәрін құртқан. Проблемалар болғанша айтамын, ішімнен біліп тұрамын, что мен вообще супер едім, өзім біліп тұрамын, мен вообще. Бірақ өмір, егер де сен рас болсаң, сенікі дұрыс болса, өмір айналдырып әкеліп бәрін реттеп береді. Алла тағала ол деген до того күреспеген адамды әлсіздікке тәрбиелейді. Табиғат Таутаймен прямой эфирді көріңіздерші, ютубта сақталып тұр. Сол жерде бүкіл эфирдегі менің алған инсайтым, адамды Құдай тек қана әлсіздікке тәрбиелейді. Біз ана мықтымыз, мықтымыз деп бүкіл әлемге жар салып, бүкіл қайын жұртқа, бүкіл туысқанға, бүкіл шеше, әке, төркін, коллега, жұмыс, әлемге. Зачем? Кім бұл әйел адамға? Мықты емеспін. Мықты болғысы келетіндер, ана Аманжол Ысмендиевті оқып, еркектерін жіберіңдер. Сол мықты болып, жауапкершілікті алып, бақытты болып, бай болып өсе берсін. Әйелдерге мықты болудың түк те қажет жоқ. Түк те қажет жоқ. Просто расслабьтесь и прям жеңіле салыңдар. Қай жерге отырғызып қойды, сол жерге барып отыра беріңдер. Жарайды, көндім деп. Егер де сенікі дұрыс болса, сенің айтқан әңгімең дұрыс болса, и сен жылап отырып жаңағыдай қызыңның алдында, күйеуіңнің алдында, менікі дұрыс қой, бірақ айта алмай отырсаң да, Алла тағала айтып береді. Миллион адамды алдыңа қойып береді, миллион есікті ашып береді, миллион нәрсені жасап береді. Даже жаңа көтеніңді қимылдатудың қажеті жоқ. Аузыңды қимыл, мен айттым ғой, мен Камилаға айттым, мен 20 жыл осы күтем ба деп едім, сен қашан қыз туып, қашан ол өсіп, қашан осы менің есемді алып берді, мына любите своих внуков, они там сидят за ваших детей дейді ғой, сол сияқты қашан ол менің немерем туылып өседі екен деп жүрсем, мен Құдай уже көзін ашып берді. Сол секілді әлемнің, Алланың миы, Алланың мейірімдігі шексіз ғой. Енді біздің мидың бір какой то мына вселенная деген қарасаңыздар, кішкентай кнопкамыз ғой, бір нүктеміз, сол нүкте болып алып өзімізше бірдеңкені қатырамыз деп жүреміз. Иә, расслабьтесь, әйелдер, жеңіле салыңыздар, иіле салыңыздар, көне салыңыздар сол адамдарға. Иә, сенікі дұрыс болды. Бірақ көну, иілу дегенді мына кейбір әйелдер совсем тряпка болып езіліп тапталып, үшінші әйелді бірге әкеп үйге тұрғызып жаңағындай бір нені айтады. Иә, алдында мен айтқан болатынмын, жоқ деген сөзді айтып үйреніңіздер деп. Бүкіл психология деген ол жаңағы иә мен жоқтан тұрады. Алдындағы сабақтарда осы ютубқа сақтап жүрмін, бүкіл билерді де, бүкіл осындай нелердің бәрін, соны айтып үйреніңіздер. Былай қарай жүрмін, саламатсыз ба? Сондықтан жаңағы жоқ деп айтудың өзі де өзіңе мықтылықпен тұру. Енді қараңыздар, көп жағдайда хат жазып жатады,
қай кезде жоқты айтам, қай кезде иәні айтам, қай кезде дұрыс шешім қабылдаймын, қай кезде мына өмірімді дұрыстаймын деп, логикамен дұрыстай алмайсыңдар. Мимен ештеңкен, миымызда тағы сумы көкмей болып кеткен ғой. Елдің бәрін жеп көріп, елдің бәрін жамандап, елдің бәрін асуждат етіп, миымыз көкмей, ана есектің миына кішкене бір бірденке процент жоғары шығар, одан бәрі сасып кеткен сумы ғой. Оны мимен немен ойланып басты қатырасыр, таңертең тұрыңыздар да жүріңіздер. И алдында да айтқан мама режимге қосылыңыздар. Просто әрекет, просто. Не осуждай, не жди, не надейся, просто действуй. Жанат Қожамжаровтың сөзі, просто действуй. Таңертең тұрдың ба, жүріп кет, ойланба. Жүріп кет, жұмысыңды істеп кет, ештеңке. Ананы не істеймін, миың посуда жуып тұрып ойладың ба, ойлаймын мына күйеуімді қайтіп. Жаңағындай сенің тойымсыздығыңнан, сенің бір андай көнбестіктен, көппеттіктен қазіргі өміріңе шүкіршілік айта алмай жүрсің. Мысалы, маған хат жазады ғой жаңа, бөлек шыққым келеді, не бөлек шықпай, менен жеп көремін. Сен көкпеттік сезімді көбейтіп атсың. Бөлек шығам деп, егер де сен жаңағындай мейірімді өмірді таңдаған кезде, Алла сені бірақ күнде, сенің қазір миыңмен, мысалы кішкентай айгүл, майгүл, құралай деген миыңмен, сен ойлап отырсың ғой, мен өсуім керек, мен бөлек шығуым керек, мен Астанада тұрғым келеді, баламды жақсы мектепте оқытқым келеді деп, Құдай олай қаламайды дейсің ба? Алла тағалада қалай? Сенің үлкен қалада, ауылдағы жаңағы боқ-боқ туалетке емес, әдемі жаңағы Астананың бір жикасындағы туалетке отырғаныңды Алла қаламайды дейсің ба? Алла бізге анамыздан да артық жанашыр. Алла тағала қалайды біздің бөлек тұрғанымызды, миымыздың тыныш болғанын, біздің бақытты болғанымызды, эволюция. Сен ойламасың ол қазір енемнен кетсем менің күйеуім жауапкершілікті алады, өседі, жұмыс істейді, Астанаға барсақ жұмыс істейміз. Мысалы кеше ғана бір келін жазады да, батыста бір жақта тұрамыз, бірақ ата-анамыз жібермейді, Астанаға барғымыз келеді, қанша рет уже жұмыс сұрады, бармайды, жаңағы жібермейді, бізді бағасын деп. Иә, сен мысалы соны солай ойлап отырсың қазір. Но қазір сен енеңді көкпет деп отырсың, енеңді абьюзер, енеңді бірдеңе деп отырсың, иә. Бірақ өзіңде қарашы, қазір Алла тағала қалап тұр сенің де Астанаға барғаныңды, өскеніңді. Бірақ сен іштей дайын емес болып тұрсың ғой. Мына не дейді, ана көкпеттік бір долылық системаңды өшірді. Считай, что эта система большая, сенің ішіңде айналып жүрген. Прям сен дайын болған күні Алла тағала бар ғой, Манхэттенге көшіре салады. Визаңды сол күні ашып бере салады, балаларыңа ақшаны сол күні бере салады, американский мектепке апарып оқыта салады, немесе жаңағы Астанадағы Нұрорда, КТЛ, Назарбаев. Бірақ күнде ол Аллаға, ол деген жұмыс емес, үф дей салады, болды. Бірақ күнде ЖК, немен ана премиум ЖК, Версаль бірдеңкеде тұрып ататын боласың. Демек бір нәрсеге сен дайын емес болып тұрсың ғой, немесе дайын болып тұрсың да әлі уақыты келген жоқ болуы мүмкін. И сен осы сәтте, мен сендерге күшті инструкция айтып жатырмын, бөлек шығамын деп зарлаған келіндер маған хат жазатын, сіздерге прям осы эфирді жаттап алып қайта қайта тыңдауларыңыз керек, записать етіп алып. Долылық, сорлылық, мен сорлымын, мені мына енем таптап кетті, қайнап кем бүйтіп кетті, көкпеттік, жалмауыздық, тойымсыздық режимдерді өшірді. Бүгіннен бастап 90 күн марафон забег, 6 ай марафон забег. Бағана айттым ғой, өмірді таңда. Өмірді таңда, нәзіктік, иә, бөпенің, мысалы өзің бөпе туып отырсаң, сол бөпелік сезімге таңда. Мына логиканы өшір. Логикадағы жаңағы жалмаңдаған мен кетемін, мен өсемін, мен баламды оқытамын, мына балама ауылда қалып қалды, мен жаңа тесік туалетке шықпаймын, мен ана жаққа барамын деген секілді бүкіл жаңағы тойымсыздық қабілетіңді, енең кінәлі емес, ауылда сені ұстап қойған, мынабіреу жұмыста қатырып қойған сені, бизнестағы партнерің немесе бастығың кінәлі емес. Это вселенная. Кеңістікке сен должен болып тұрсың ғой, кеңістіктің бір нүктесі болып сол ауылда қазір сол жерде отыру керек болып тұрсың ғой. И выключай, выключай. Прям Алладан таңертең тұрғанда сұра, Аллам, егер де кішкентай ғана бір көкпеттік мінезім болса, кішкентай ғана бір долылық система ішімде ойнап жатса, мына қанымның ішіндегі бірдеңке атқылап жамандық бір шайтандар жүретін болса, Аллам маған дұрыс шешім беріп, сен білесің ғой де Алла, мына не ожидай деген қалай, мен Аллаға айтамын, Аллам, мысалы Камиля үшін, Камиля жұмысқа шығып кетсін деп мен 30 күн жүрдім ба, мен просто ғажап дәптерімен жазамын и все, выключаю. Аллаға айтамын, Алла, менің қызым болашақта онда жұмыс істегенін қалаймын, онда жаңағы
әйелдердің бір нелері болады ғой, организациялар. Суға отырып, сондай жерде істегенін қалаймын. Сен білесің ғой, менің қызым үш тілде біледі, ақылды, білімді. Менің қызымның қазаққа беретіні көп, қазақ тілінде таза сөйлейді, 8-ші класқа дейін ауылды оқыды, ауылды жақсы көреді, патриот. Ол қазаққа беру керек. Ол үшін ол қазір Европада өзінің опытын өте мықты компанияда жұмыс істеу керек. Аллам, сен білесің ғой, менің ниетім не екенін. Пожалуйста, жасайсаш деймін. Пожалуйста, деймін да, и все, жүрем. И жүрген кезде мен Камилан жұмысқа бер деп жүрмеймін. Ішімнен айтамын, Аллам, менің бір қасиеттерім менің балаларымның жолын жауып тұр ғой. Менің какой-то бір долылығым, сүйкімсіздігім, пендешілігім, арамдығым, не дейді жаңағыдай, көкпеттігім. Себебі басқа біреу жаппайды бізді, басқа біреу жолымды жауып тастапты, мені оқытып тастапты, бір дуа кеш пайда болыпты, ән жерде біреу дуалап тастапты деген оттаған әңгіме, оттаған әңгіме. Дуалайтын, мен елдің бәрі дуалайды дейді ғой. Мен дуаласам, сол сөйлеп жүрген адамдар дуалап тастамаймын ба? Иә, ол деген оттаған әңгіме. Адамға Сұлтан Махмұт Торайғыров өзі жазып кеткен, жақсылықта өзімнен, жамандықта өзімнен, біреу қылды дегенді алып таста сөзімнен. Ешкім біздің жолымызды жаппайды. Бес енең, бес дұшпаның, солдаттар, армия болып мына жерде тұрса да, Алла тағала егер сені қаласа, бітті, бүкіл армияңды сенің теріс қанатыңа ұшып жүреді. Сондықтан өзіңнен жүріп бара жатсың ба? Мен ана таңертең тай биін 20 мен биле деймін ғой, билеп жатқан кезде ана движениелер бар ғой, ішіңдегі жалқау жалмауызды үнін өшір. Иә Алла, мына ішімдегі бір жалқау жаба, бір бақасиекті, бір былшылдаған тойымсыз тамаққа төмейтін бір албасты отыр ғой ішімізде. Қашан ана беш бармақты көрсе табағымен төкіріп тастайды. Сорпаны сағаттап ішетін, чайды жаңағы бір самауырды ішетін. Вот өзің жаңағы движениелерді жасайсың ғой, ана тайдың билерінің ішіңді бүйтіп қозғап, сол кезде прям жеңем, до конца тұрамын. Кеше 10 минут тұрдым ба, бүгін 20 минутына құралаймен бірге өзімді жеңем, өзімнің жалқаулығымды жеңем. Мына терілермен ішімдегі жаңағы долы, көкпет, сүйкімсіз, оңбаған, жаңа сүйе алмайтын, ешкімді көре алмайтын қызғаншақ албастыны жеңем. Мына өзіңмен, Борис, өзіңмен. Мен бір маған бір жамандық істеген, бірдеңке айтқан, мен адамдарды ойламаймын никогда. Тек қана бақыт тілеймін болды. Осы уақытқа дейін де сонау 2002 жылы өміріме бір қиындық әкелген, 2005 жылы бір адамдар көп болады ғой, ақшамды алдап кеткен, өтіп кеткен. Олар болмаса мен бүгінгідей мықты құралай болмас едім. Иә, и бүгінгі менің жанымды қинап жатқан адамдардан менің двигательдарым, менің ракетаның астына от жағады ғой, сондай двигательдарым. Тек қана оларға рахмет айтамын. Олар менің өздерінің уақытын, ақылын, миын маған беріп жатыр ғой, менің күнәларымды жуып жатыр мен туралы айтып. Сондықтан сіздер де біреу жаман айтып жатыр ма, біреу вообще, басқа адамдармен алыспаңыз, вообще вообще алыспаңыз, болды, миыңыздан алып өртеп жоқ қылып тастаңыз, болды. Содан кейін алдында баяғыда айтатынмын ғой, проблемаңды ал да қағазға жаз да өртеп таста деп. Сөйтсем дуакеш, сиқыршы деп сол жалпы. Ол просто әрекет, мына психологияда бір әрекет жасау керек та адам, и сол әрекетті қазір саналы түрде жаяу жүріп жасаңыз, жаяу жүріңіз да таңертең прям. И биде ана тай биін мен инстаграмнан өшіріп тастаймын, ютубқа қоямын. Себебі инстаграмда андай еркегі бар, әйелі бар критиктар толып кетеді да, оларға күнә болмай ақ қойсыншы деймін да. ютубта көп адамдар комментарий жазбайды екен почему то, тыңдайды, оқиды, ой деп жаңағы жүрегін қояды да қойды. Ютубтан алып тастаймын, оның үстіне ой не инстаграмнан, ютубта ақша төленеді, сіздер просмотр қараған сайын маған ақша төленеді. Мен енді мына тегін сіздерге беріп жатқаннан кейін кішкене маған да мотивация болсын деп ақша алғым келеді. Негізі ақшаны жақсы көретін әйелмін, ұрсып жатса да жақсы көріп өліп бара жатырмын. Сосын егер де менің сабақтарымнан бір осындай таңертеңгі неден бір жеңілдік өздеріңізге пайда болып, осы күшті десеңіздер, мына инстаграмның астына жазып қоямын текстқа, құралай ханым шоурумнан ғажап дәптерімді сатып алыңыздар, кітаптарымды сатып алып біреуге сыйлаңыздар, көйлектер алыңыздар. Ей құралай, рахмет саған, осы таң атпастан жүріп күшті әңгімеңді айтып жатсың ғой деп. Сондай бір рахмет айтсаңыздар, мәз болып ертең тағы күшті не айтсам екен деп. Андай адам деген ақша алған сайын бір қанаттанады ғой, сондықтан сол. Ал енді бүгінгі бірінші қандай нені жазасыздар, сол тілекті тілейміз. Қазір кімнің тілегін тілейік, сол тілекті осы жерге шақ еткізіп қоя саламыз. Бүгін мына жерде 2600 адам отыр екен, қандай тілек тілейік соны айта қойыңыздар, не тілек. Себебі ана жылы, мә ана жылы ең қатты маған ұнағаны, денсаулық тілеген күні бір кісі жазады ғой, тура операцияға кіріп бара жатып сіздің денсаулық туралы тілегеніңізді 2000 адам отырып тілегенін көріп дейді, шыққан кезде врач өзі таңғалды дейді ғой. Сондай лег прям андай жеңіл, оңай не өтті
операция. И прям сіздегі операцияны мен осы күніне қанша адамға жасайым, сіздікіндей жеңіл болған жоқ деп, өзім де солай тұрып кеттім деп қуанып жатыр. Ал енді бірінші не тіледік? Мә, байлық. Жарайды, енді ақшаны айттық қой. Давайте байлық тілейік. Байлықты тілейік бүгінгі күнге, табысты болуға тілейік. Бисмилляхиррахманиррахим. Я Алла тағалам. Ана апам айтып жатыр, шыт, менің қолым емес, Бибі Батима пірімнің қолы деп. Осы қазақ әйелінің пірі сонау. Бибі Батима апаларымыздан бері сонау, Тұмар ханшадан бергі қазақ әйелінің қанында қандай мықтылық бар, қандай қасиет бар, қандай жаңағындай, маған айттым ғой, экстрасенсорный бір әдемі қасиеттер бар. Соны Алла тағалам дәл қазір осы жердегі 2000 әйелдің, 2700 әйелдің тілегін қабыл етіп, еркегі де бар осы жерде, рухымызды шыңдап, Алла тағалам бізге байлық берші, маңдайымыз шылқыған, шекеміз шылқыған бай адамдар болайық, осы 2700 адам. Тілегіміз қабыл болып, өзі аяқ астынан бір нәсіпті кәсіп беріп, Алла тағала не дейді ана, маңдайымызға бір түйенің, биенің, не дейді андай, үлкен бір керуеннің жүгіндей алтыннан аптап, күмістен қаптап, тарақтарымыз алтыннан таралып, табақтарымыз күмістен болып, осы қазақ рухында, қазақ әлемінде сонау тарихтардан бері қандай бай қуатты адамдар болды, тура сол байлардың байлығы, бақыты, берекесі, дәулеті осы жердегі алақан жайып отырған менің оқырмандарыма дарсын. Жеті ұрпағына дейін, бәленбай, миллиондаған ұрпағына дейін кедейлік көрмей, басқаға қол жаймай, брендке малынатын, ақшаға алынатын өмір болсын. Осы жылы салынатын үйіңіз салынып, осы жылы алынатын үйіңіз алынып, осы жылы келетін ақша келіп, дүние мүлікке шын тоятындай, нәпсіңіз де тоятындай, өміріңізде, ақылыңызда, қалтаңызда, кошелегіңізде, банктағы счетыңызда толатындай, сондай байлық келсін деп тілеймін сіздерге. Әлемнің бүкіл ақшасы сіздің үйіңізге кеп, үймелей берсін. Каспиіңізге сағат сайын, минут сайын тықылдап ақшалар түсе берсін. Табысты болыңыздар, молшылық келсін, шексіз шетсіз байлық келсін, ақша келсін, хандардың дәулетіндей дәулет келсін, билердің байлығындай байлық келсін. Дүние мүлікке осы толығымен тоятындай, рухани байлыққа келесі аттайтындай, Алла тағалам сізді толығымен тойдырсын. Әмин, Аллаху Акбар. Ал ақшаларыңыз көп болсын, дәл бүгін кредиттарыңыз жабылып, каспилеріңізге миллиондаған ақшалар түсіп, клиенттарыңыз көбейіп, күйеулеріңіздің қызметтері өсіп, жаңа ақшалар, жаңа байлық, жаңа дүние, жаңа молшылық келсін. Мол байлық болып, мына осы жердегі отырған адамдар байып кетіңіздер де, жаңағы құралай жүрші Дубайға деп мені Air Астананың бизнес классына ақша төлеу сіздерге ана лимонад алумен бірдей. Қазір мен сіздерге мына жерде келе жатып, маған лимонад алып беріңізші десем, бір 300 теңге каспиіңізде шығады ғой, даже каспиретке ала салсаңыздар, иә, ертең төлей саламын деп. Тура сондай датава осы жердегі мына 2000 адам байып, 2850 адам байып, маған Дубайға билет алып беру сіздерге лимонад алып берумен бірдей болып қалсыншы. Тура сондай бір капля болып қалсыншы. Сосын мен сіздерге Дубай молдан барып сумка таңдап беремін. Қастарыңызда бүйтіп әдемі көремін киіп аламын да, Луи Витон ал, жоқ ана Диор ал деп сіздерге. Байыңыздар қазақтар, бай болыңыздар, бақытты болыңыздар, барлық тілектеріңіз қабыл болсын. Люблю, благодарю.